Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде этно-мәдени орталықтарындағы мәдени шаралар мен Қазақстан халқы ассамблеясын қызметі туралы баяндайтын, сондай-ақ Қазақстан қоғамында бейбітшілікті сақтаудың маңызды жөніндегі ой қозғайтын бірлігіміз жарасқан хабары. Апта барысында орталық достық үйінде ұлт болашағы келісім мен бірлікте атты Жамбыл облысы Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық келісім кенесінің облыстық форумы өтті. Форум жұмысына қоғамдық келісім кенестерінің мүшелері, этномәдени бірлестіктердің үкіметтік емес ұйымдардың жетекшілері мен өкілдері, медиаторлар, мемлекеттік органдар, саяси партиялар және бақ өкілдері қатысты. Жамбыл облысы Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық келісім кенесі ассамблеяның жанындағы консультативтік кенеші орган болып табылады. Бүгінде олар ассамблея жұмысының маңызды буынында айналып отыр және кенестердің бастамасымен 500-ден астам іс-шаралар өткізілді. Сондай-ақ облыс кенесі елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын іске асыру үшін ауқымды жұмыс атқаруда. Бұл жаңғырудың маңыздылығы туралы жаңғырту атаулы бірыңғай тарихи тәжірибе мен ұлттық дәстүрлерге шекеден қарамауға тиіс. Керісінше заманына сынын сүрінбей өткен озық дәстүрлерді табысты жаңғырудың маңызды алғышарттарына айландыра білу қажет. Егер жаңғыру елдің ұлттық рухын тамырына нәр ала алмаса, ол адасуға бастайды. Сонымен бірге рухани жаңғыру ұлттық сананың түрлі плюстерін қиыннан қиыстырып, жарастыра алатын құдіретімен маңызды деп атап көрсетті. Осы орайда 20-шы ғасырдың батыстық жаңғырту үлгісінің бүгінгі заманның болмысына сай келмеуінің сыры неде деген сұраққа басты кемшілік олардың өздеріне ғана тән қалыбы мен тәжірибесін басқа халықтар мен өркениеттің ерекшеліктерін ескермей бәріне жаппай еріксіз таңуында деп айтылды. Деген сөздің артында не жатқан ұлт өкілдеріні түсіндіре білуіміз сіздер мен біздердің алдымызда тұрған үлкен мақсаттардың біреуі. Жаңғырған қоғамның өзінің тамырына тарихының тереңінен бастау алатын рухани коды болады. Жаңа тұрпаттағы жаңғырудың ең басты шарты сол ұлттық кодының сақтай білу. Онсыз жаңғыру дегенің өзі құр жаңғырыққа айналу опаңай десеген елбасының сөзі бар. Дегенмен тек қана жаңғыру осы екен деп, тек қана осы жаңғырудың төңірегінде тек қана ауызбен тілмен айтып, қызыл тілмен жеткізіп, оның ар жағында өзінің жүрегімізбен түсінбей, біздің ата бабамыздан, ол тарихымыздан келе жатқан қанымызға сіңген дәстүрімізбен тіліміз ділімізді ұмытатын болсақ, ол жаңғыруды жаңғырыққа болады деген осы деген сөз. Дәстүр мен мәдениет ұлттың генетикалық коды десе, генетикалық код бұл барлық тірі организмге ортақ заңдылық. Генетикалық кодтың төңірегінде айтылып жатқан әңгімеде осы біздің қанымызға сіңген дүниені ұмытпай соны байыстырып қоймауым керек. Қазіргі кезде Жамбыл облысында 175 қоғамдық келісім кеңесі қызмет етеді. Олардың ішінде бір облыстық, екі қалалық, 10 аудандық, 154 ауылдық деңгейде және 8 мекеме. Кеңестер Қазфосфат, Таразэнерго, Қазақтелеком, Жамбылжылу, Тарассу сияқты ірі және басқа да кәсіпорындар ұжымына қызмет етеді. Қоғамдық келісім кеңестері жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, өзекті әлеуметтік мәселелерді қарайды. Нынешний форум – это, конечно, очень большой, затрагивающий большие политические идеи. Бүгінгі өтіп жатқан форум көптеген саяси идеяларды қозғап жатыр. Соның арасында рухани жаңғыру бағдарламасы да талқыға түсті. Ол барлық өмірлік аспектілерді қозғалта отырып, новаторлық бағдарлама болып саналатыны рас. Бағдарлама өзінің ішінде цифрлық Қазақстан, рухани жаңғыру және білім саласына аса маңызды назар аударылған. Бүгінде білім саласында көптеген жұмыстар жүргізілуде. Соның ішінде ұлттық тестілеудің жаңаша форматта өткізілуі, контрактты оқытуды енгізу және де латын қарпіне көшуіміз. Менің ойымша, бұл жаһандық инновация тілі. Әлемнің үш бөлігі латын әріптерін қолданады. Сондай-ақ Қазақстан әлемнің 30 дамыған елінің қатарына қосылу үшін осындай прогрессивті жолды таңдады. Елбасымыздың мақаланы шығарғаны өте дұрыс деп санаймын. Одан әрбіріміз, әрбір қазақстандық президентімізді қолдап, еліміздің дамуына өз үлесімізді қосамыз деп ойлаймын. Осы рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру үшін біздің ауданымызда қоғамдық келісім кеңес мүшелері белсене жұмыс атқаруда. Біз алыс ауылдарға барып жұртпен насихаттау жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Сұрақтарына жауап беріп, көптеген мәселелердің шешімін табуға қолымыздан келгенімізше күш саламыз. Оның арасында білім, медицина, қоғамдық салаларға жататын сұрақтар бар. Одан әрі ауданымызда халқымыздың рухани жаңғыруына көптеген жұмыстар жүргізіледі. Оның ішінде Алматы мәдениет институтымен бірлесе отырып, тарихи жерімізді экспедиция жүргіздік. Ауданымызда 67 археологиялық ескерткіш орналасқан. Оның ішінде құлан және өрнек ортағасырлық қалашықтары. Экспедиция арқасында ғалымдардың зерттеуі бойынша тарихи экспонаттар табылып, 7-8 ғасырларға жататын ортағасырлық қалашық табылды.
Сегодня мы все собрались здесь, в этом красивом здании, на второй форум общественного согласия Ассамблеи Жамбылской области. Отрадно сказать, что в состав ассамблеи входит очень много творческих людей, очень много грамотных людей, людей с хорошими идеями, мыслями. Ну, прежде всего, в состав, все прекрасно знаете, входят. Это, значит, медиаторы, входят советы старейшин, советы представителей. Очень хорошо поставлена работа, можно сказать, диалоговых площадок, потому что мы очень часто сами выезжаем по районам, по предприятиям ходим с разными вопросами. Были проблемы, вот когда вот земельный кодекс, вопрос вот вышел о земельном кодексе, мы выезжали по предприятиям, организациям, брали представителей, которые специалистов в этой области, как говорится, с разъяснением этой политики нашего государства. И много других программ, которые внедряются в нашу жизнь, мы все выезжаем. Это и школы, обязательно это охват школ, потому что прежде всего эта работа с молодежью должна быть, потому что именно их тоже надо, как говорится, просвещать по всем вопросам, которые происходят у нас в области республики. Таких глобальных проблем, чтобы Советы общественного согласия в области проблем не было. Вот такие бывают моменты небольшие, они все решаемые, потому что в сущности у нас очень миролюбивый народ, регион очень тихо, что приятно это осознавать. Форумның мақсаты Жамбыл облысы қоғамдық келісім кеңесінің 2017 жылғы атқарған жұмысын қорытындылау және алдағы уақытта қойылатын міндеттерді талқылау болып табылады. Бүгін ұлттың болашағы келісімен бірлікте форумға келіп отырмыз. Біздің енді айтатын болсақ, бұл форум бізге берері көп, өйткені біздің барлық аудандарда осындай қоғамдық келісім құрылған. Қоғамдық келісімнің негізгі мақсаты ауылда тұрған ұлттарды қамтып, бірге іс-шара тартып, дәуелі басының саясаттарға іске асыру болып табылып отыр. Бізде мысалы айтатын болсақ, бізде осындай қоғамдық келісім бар. Жыл бойы осындай қоғамдық келісім арқылы біз барлық ұлттарды жинап, барлық мерекелерде осындай іс-шара атқарамыз. Осының аясында міне осындай облыста келіп, жыл сайын осының қорытындысын шығарып отыр. Форумның биылғы мақсаты осындай мақсатта келіп, міне барлық ауданда істелген жұмыстарды қамтып, елдің бірлікке, ынтымаққа тартатын үлкен жақсы форум мақсатына келіп отырмыз. Бізде ауданда осындай қоғамдық келісім бар. Қоғамдық келісімде 17 адамнан тұрады. Мысалы, жыл бастан біз осындай мерекелерге байланысты 65 іс-шара өткіздік. Бұл іс-шаралардың мақсаты барлық ұлттарды қамтимыз, барлық мерекелерді аталып күндерге арналған іс-шаралар. Қазір барлық мәселелерді келісіп осы қоғамды талқылап, алдағы алатын жоспар бәрін осылай арқылы шешіп отырмыз. Жамбыл облысы Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық кеңесі облыстық форумына қатысушылар күн тәртібіндегі мәселелерді талқылай келе Жамбыл облысының Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық келісім кеңесі рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруда маңызды рөлге ие екендігін айтып кетті. Ұлттың болашағы татулық пен бірлікте тақырыбындағы бүгінгі форум негізгі мақсаты жалпы өңірдегі ұлтаралық жалпы қоғамдағы дінаралық татулықты одан ары қарай жүзеге асыру. Үстіміздегі жылы сәуір айында елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласы жалпы қоғамда бүгінгі кеңесте қалай жүзеге асырылып жатыр. Бүгінгі жалпы өлкенің мынау әртүрлі салаларында, білім саласында, мәдениет саласында, басқа да салаларда қалай жүзеге асырылып жатыр. Соның негізгі бағыттарын қалай біз жүзеге асыруымыз керек, сол рухани жаңғыру мақаласы арқылы қалай біз бүгінгі таңда қоғамның тұрақтылығын сақтауымыз керек, біз ең негізгі қаралатын осы форумның міндеттері сол болып табылады. Сондықтан да бүгінгі ұйымдастырылып отырған форумға сәттілік тілей отыра, біз әрқашанда осы білім саласында осы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырылуын ары қарай қадағалап, бірге соны алып, келешекте сол бойынша жұмыс істеуге әрқашан дайын екенімізді білдіргім келеді. Форум соңында Жамбыл облысында қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті нығайтуға және Қазақстан халқы ассамблеясы мақсат міндеттерін жүзеге асыруға қосқан елеулі үлесі үшін қоғамдық келісім кеңесінің мүшелері мен мекемелер сондай-ақ көрмеге қойылған үздік экспозициялар марапатталды.
Одан әрі Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің әулиета залында ғылыми зерттеулерді үйлестірудегі өңірлік ассамблеяның ғылыми сараптамалық топының жұмысы тақырыбында Жамбыл облысы Қазақстан халқы ассамблеясы ғылыми сараптамалық тобының кеңейтілген отырысы өтті. Ғылыми сараптамалық топ отырысы Жамбыл облысындағы этносаралық жағдайды зерделеуде 2017 жылғы әлеуметтік зерттеу нәтижелерін қорытындылау және келесі жылы атқарылатын жұмыс жоспарын талқылау мақсатында өткізілді. Отырыс жұмысына Жамбыл облысы ассамблеясы, ғылыми сараптамалық топ мүшелері, этномәдени бірлестік өкілдері, ғалымдар, ғылыми және білім беру мекемелерінің оқытушылары мен жас ғалымдар қатысты. И сегодня у нас мероприятие посвящено. Бүгінгі өтіп жатқан шарамыз Қазақстан халқы ассамблеясының ғылыми сараптамалық тобының кеңейтілген жиналысына арналған. Отырыс барысында осындай топтардың халқымыздың бірлігіне және де рухани жаңғыруындағы істеп жатқан жұмыстарының рөлі туралы ой қозғайтын боламыз. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы жарық көргеннен бері ассамблея өте ауқымды жұмыс атқарып келеді. Өйткені бағдарламалық мақалаларды және азаматтық бірегейлікті нығайту үшін халықтық алаң болып табылады. Одан әрі еліміздің демократиялығын мақсатында мемлекеттік және азаматтық сектордың рөлі өте зор. Бүгінгі жиында біз классикалық түрде атқарылған жұмыстар мен ғылыми сараптамалық топтың өткізілген іс-шаралары мен зерттеулер, конфессияаралық және этносаралық жағдай туралы жүргізіліп жатқан мониторингтер туралы баяндайтын боламыз. Күн тәртібінде 2017 жылғы әлеуметтік зерттеудің қорытындысы, рухани жаңғыру ұлттық идеяның өзегі мәселелері қарастырылды. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында қойылған міндеттерді жүзеге асырудағы кіші жобаларды іске асыруда ғылыми философиялық пікірлер ескерілді. Жиынға қатысушыларға ғылыми сараптамалық топтың мүшесі, тарих ғылымдарының кандидаты Сейткулова Жанна Мамбетқызының авторлығымен әзірленген Жамбыл облысындағы этностар мен этникалық топтар тарихы кітабының жобасы таныстырылды. Жұмысқа этномәдени бірлестік және ғылыми сараптамалық топ мүшелері мен төрағалы толықтаулар енгізді. Жамбыл облысында қазіргі кезеңдерде мынау 2009 жылғы ұлттық санақ өткен болатындығын, осы ұлттық санақтың негізінде 87 этностар мен этникалық топтардың бар екендігі белгілі болды. Әрине, осы 87 этнос мен этникалық топтардың тарихын, осы біздің Жамбыл облысына келу тарихын зерттеу, яғни бүгінгі мына шығарылған жарық көрген еңбекте негізгі мақсат болды деп айтуымызға болады. Ал енді бұл еңбектің мақсаты осы 87 ұлттардың этнос мен этникалық топтардың келу тарихы өз кезең-кезеңмен, яғни жүргізілді. Мысалға қарайтын болсақ, мынау Жамбыл облысы өз ерте кезеңдерінің өзінде Ұлы Жібек жолының бойындағы үлкен өркениетті қалалардың бірі болды деп айтатын болсақ, онда Жамбыл облысында түрлі қарап отыратын болсақ, ерте кезеңдердің өзінде бұл аймақтардан әртүрлі керуендердің өтуі, Ұлы Жібек жолындағы сауда-саттықтың негізінде бұл аймақтарда түрлі мәдениеттер қалыптаса бастаған болатындығын. Енді мынау Жамбыл облысының территориясын ол кезеңдерде қазіргі біздің Тараз қаласы Әулиеата қаласы деп аталатын болсақ, осы Әулиеата қаласының аймағы Жамбыл облысының территориясы 1864 жылдар кезеңдерінде полковник Черняевтің, яғни жаулап алуыменен толығымен Ресей империясының, яғни құрамына енген еді. Мұны осы 1867 жылдардан бастап Жамбыл облысының территориясында, яғни ішкі Ресейдің территорияларына келген шаруаларды қоныстандыру мақсатында түрлі осы аймақтардың жерін, қай жер қолайлы, мұны сол жерлерге орыс және украин шаруаларын қоныстандыру мақсатында жерлерді есепке алу үрдісі жүргізілді. Мұны соның негізінде 1870 жылдардан бастап, ең алғашқы 1874 жылдардан бастап осы біздің Жамбыл облысының территориясына алғашқы орыс шаруалары мынау Воронеж, Саратов, Самара, Астрахан территорияларына келген екен. Сөйтіп осы Тараз қаласындағы сол кезде қазіргі Әулиеата қаласы уез болды ғой, сол кезде Сырдария облысының территориясындағы уез болды. Мен сол аймақтардың территорияларына орыс шаруалары, қазіргі біздің Михайловка, Сарыгемер, одан біздің Әулиеата уезінің қаласы, мынау Ақбұлым территорияларына, Головачевка территорияларына, Айша-Бибі деп айтамыз, мына осы аймақтарға алғашқы орыс шаруалары қоныстанған болатындығын. Ал енді 1897 жылы Ресей империясында алғашқы санақ өткен болатындығын. Осы санақтың негізінде қарап отыратын болсақ, біздің Әулиеата уезі Сырдария облысының ауданы болып есептелінді де, біздің облыс, осы Жамбыл облысының территориясына орыс, украин, неміс, тағы да басқа да көптеген, яғни этностар мен этникалық топтарды орналастырған байқайды екеміз. Ал
кеңес дәуір кезеңдерінде. Кеңес дәуір кезеңдерінде, яғни бұл Ресей империясындағы әртүрлі этностар мен этникалық топтарды Қазақстанға қоныстандыру мақсаты ары қарай жалғасын тапты десек те болады. Мынау 1930 жылдардан бастап депортациялық үрдіс басталды. Осы кезеңдердің өзінде біздің Жамбыл облысының территориясына 30-ға жуық түрлі этностар мен этникалық топтар келген екен. Ал енді осы Ұлы Отан соғысы деп айтамыз, яғни Кеңес-Герман соғысы деп айтылады. Осы Кеңес-Герман соғысының өзінде депортацияланған ұлттардан басқа эвакуацияланған халықтардың өзінде архив құжаттарын қарайтын болсақ, яғни 48669 адамды эвакуациялаған, ол 18 ұлттың құрамынан тұрған екен. Ал депортацияланған түрлі ұлттарға келетін болсақ, 30 этностар мен этникалық топтар осы біздің Жамбыл облысына қоныстанған. Яғни кеңес дәуірі кезеңдерінде Жамбыл облысына, яғни Қазақстан сияқты Жамбыл облысына территориясын полиэтностық үрдісі ары қарай жалғасып тереңдей бастады деп айтады екенбіз. Ал мынау 60-шы жылдардағы және де 70-шы жылдардағы ведомствоаралық әртүрлі өнеркәсіп салалары бойынша келген түрлі салалар бойынша жұмысшылар құрамында да әртүрлі этнос өкілдері болған екен. Ал тәуелсіздік алған кезеңдерге келетін болсақ, 91-ші жылдар кезеңдерінде көптеген осы Жамбыл облысындағы этностар мен этникалық топтар өздерін тарихи отанына кету үрдісі басталды. Таптың мақсаты да өзектілігі де сонда, яғни Жамбыл облысындағы 87-ге жуық этностар мен этникалық топтарын кезең-кезеңдер бойынша, яғни Ресей империясы құрамына отарлау саясаты кезеңдерінен бастап, кеңес дәуір қалыптасты. Кеңес дәуір кезеңдер, одан кейін тәуелсіздік алған кезең үш тараудың негізінде, яғни архив құжаттары, біздің өзіміздің Жамбыл облыстық мемлекеттік мұрағаты бар, архиві бар, мұны сол аймақта, сол архивтің құжаттары менен, және де көптеген өзіміздің ғалымдардың еңбектеріндегі көптеген мәліметтер алынды. Негізгі құжат өзіміздің Жамбыл облысының мемлекеттік архиві. Отырыс соңында ел бірлігі мен қоғамдық келісімді нығайтуға және қоғамның рухани дамуына қосқан үлесі үшін ғылыми сараптамалық топ мүшелеріне алғыс хат табысталды. Сондай ақ апта барысында Достық үйі ғимаратында Жамбыл облысы әкім аппаратын қоғамдық келісім ұйымдастыру мен Қазақстан азаматтарының бостандықтары мен конституциялық құқықтарының негіздері және конфессияаралық қатынастар саласында тақырыбында қоғамдық келісім кеңесі, ақсақалдар және аналар кеңесі төрағаларының арналған облыстық семинар өтті. Семинардың мақсаты аймақтағы этносаралық және конфессияаралық қатынастарды нығайту, оған қоғамдық келісім кеңесінің төрағалары, аналар мен ақсақалдар кеңесі, облыстың этномәдени бірлестіктері мен жастар қатысты. Олар этносаралық толеранттылықты, ұлтаралық келісімді жақсартудың жолдарын талқылады. Енді жалпы бүгін біз жиналып отқанымыз, осы жиынды өткізіп отқан себептеріміздің бірі ол жаңағыдай семинар-тренинг жүргізіп отырмыз да. Бұл семинар-тренингте бірінші кезекте этносаралық Қазақстан Республикасындағы этносаралық қатынастардың мысалға айтайық дамытуға байланысты және де бұл нақты айтқанда сол мәселелерді біз осы бүгін сол семинар тренингте бойынша талдаймыз. Өйткені қазір көбісі әсіресе мына жақта жиналған келгендер мен бірінші кезекте жастармен жұмыс істеуге үйренген өзім, өйткені соларға түсіндіру керек, соларға айту керек, соларға насихаттау жүру керек. Өйткені мына үлкен кісілер, енді ақсақалдар кеңесі бар мына жақта, аналар кеңесі бар мүшелер келіп отқан, олардың менің ойымша олар өздерінің көмегін береді, өздерінің ақылын айтады, өзінің тәжірибелері мол болған соң түсіндіре біледі. Бірінші кезекте менің ойымша қазір біз жастарға байланысты соларға қарап жұмыс істеу керекпіз. Бұл үшін мен айтып отқан өзім бұрыннан келе жатқан осы біздің ұлттардың арасында деп айтамыз, ұлттар оның этностар арасында деп қазір айтқан дұрыс. Этностар арасындағы сол бір-біріне былай қарасаңыз тату тәтті тұрғанымыздың былай қарасаңыз бір-бірімізде достық және де ара қатынасты ары қарай да сақтау керекпіз және де оны ары қарай дамыту керекпіз. Былай қарасаңыз жаңағыдай этностардың арасында мысалға айтайық сондай шиеленістер болмау керек, түсініспестіктер болмау керек. Соны мысалға айтайық болмас үшін ол үшін біз жиі-жиі осындай жиындар жасап сол жерде жастарға үйретіп, олар енді жастар жақсы түсінеді ғой, сол үшін олар өздерінің араларына барып мысалы өздерінің бірлестіктерін құрғандарды қазір көбісі жастар құрып жатыр, соларды түсіндіре біліп өздерінің жастарды тартып сол арқылы былай қарасаңыз мен ойымша сондай мақсаттарға біз жете аламыз деп ойлаймын. Семинар барысында келушілерге арналған тренинг өткізілді. Онда қатысушылардың әрқайсысы елдегі және жалпы аймақтағы этносаралық және конфессияаралық ахуал туралы өз пікірлерін білдірді.
Сегодняшний семинар «Основы конституционного права». Бүгінгі семинар Қазақстан азаматтарының этносаралық, конфессияралық қатынастарын нығайтуға бағытталып отыр. Біз алдыңғы буын өкілдерінің ақыл кеңестерін тыңдадық. Қазақстан көп ұлтты мемлекет, сондықтан біз өзге ұлт өкілдерімен әрдайым ынтымақта бірлікте өмір сүруіміз керек. Жиын соңында қатысушылар күллі қазақстандардың теңдігін қамтамасыз ету, этносаралық татулықты қалыптастыру және оны дамыта білу өте маңызды деген қорытындыға келді. Сегодняшний семинар дал мне многие. Бүгінгі семинар менің ары қарай жұмыс атқаруыма үлкен тәжірибе берді. Өйткені біздің аналар кеңесі көптеген сұрақтармен айналысады. Оның арасында этносаралық жағдайларды кездесетіні де рас. Сол үшін этнос бірлігін күн сайын нығайта отырып, халқымыздың тату-тәтті өмір сүруіне өз үлесімізді қосуымыз қажет деп ойлаймын. Сол үшін осындай семинарлар ел арасында көп өткізілуі қажет. Тренингтер біздің жастарымыз үшін өте пайдалы. Оларға келешекте үлкен көмек болады. Мен бүгін осы жерде жаңа мәлімет білгенім үшін өте ризамын. Одан әрі Жамбыл облысының әкімі Кәрім Көкірекбаев бірлестік төрағаларымен кездесіп, жылдық жұмыстарын қорытындылап, оларға салтанатты түрде қаржылай гранттар табыс етті. Салтанат шараны өңір басшысы Кәрім Көкірекбаев ашып, Жамбыл облысының әлеуметтік экономикалық дамуына көрсеткішіне тоқталды. Ынтымағы мен бірлігі жарасқан әулиеата өңірін толайым табыстарға қол жеткізуіне этномәдени бірлестіктердің де өзіндік үлесі бар. Где мир, согласие, дружба народа. Игіліктің ұйытқысы ретінде Жамбыл облысында атқарылған барлық істің басы қасында сіздер тұрсыздар. Ауыз бірлік пен ынтымақтың арқасында зор жетістіктерге жетіп, толайым табыстарды бағындырудамыз. Мұның бәрі бейбітшілік, келісім, достық және халық бар жерде жүзеге асырылып отыр. Жеке өз атынан және әріптестерімнің атынан еліміздің ортақ мүддесі үшін еңсерген есел еңбектеріңізге зор алғыс білдіремін. Мұнан сол аймақ басшысы алда үлкен жауапкершілігі мол істерін тұрғанын тілге тиек етіп, Қазақстан халқы ассамблеясының Жамбыл облыстық филиалымен бірлесіп атқарылатын қоғамдық жұмыстарын мәні мен маңызын атап өтті. Жиын барысында Жамбыл облыстық мәслихатының депутаты Мейрамбек Төлепберген Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік алтын медалімен наградталса, бірқатар азаматтар Қазақстан Республикасының президентінің құрмет грамотасымен марапатталды. Аймақтың қоғамдық өмірінде белсенділік танытып, этносаралық келісімнің нығаюы мен дамуына қазақстандық патриотизмді тәрбиелеуге үлес қосқаны үшін барлық этномәдени бірлестік жетекшілерге салтанатты түрде гранттар табысталды. Олар өз кезегінде осы бағыттағы жұмыстарды жандандырып, жетілдіре беретіндеріне сенім білдірді. Өздеріне артылған жауапкершілікті абыроймен атқара беретіндіктерін айтып, ризашылықтарын жеткізді. Бәріміз бүгін облыстық әкімдің алдында қонақта болдық. Бәріміз мұны жаңа жылға жақын, бізді бәрімізді жинап, бізге өзінің жақсы тілектерін айтып, жыл сайын бізді сөйтіп жинайды. Сол бір жылда қандай жақсы жұмыстар өтті, соның класын шығарып, бізге жеткізіп, бізге рахметін айтып, бәрі отбастарымызға жақсылық тіледі бүгін. Енді өзінің атынан сол біздің жұмыстарымызға қарап, сол өзі бізге бәрімізге мынандай грант тапсырды. Сол бізге өте қуанышты күн деп ойлаймын. Алдымызда келе жатқан жаңа жылдарды бәріне өз отбастарына жақсылық болсын, аспанымыз ашық болсын, бірлігіміз ешқашан жоғалмасын, бірлігіміз нығая берсін, біздің Жамбыл облысымыз көркейе берсін, соған әрбір ассамблеяның мүшесі өз үлесін қоса берсін деп айтқым келеді. Еліміздің экономикалық өрлеуі де, саяси тұрақтылығы да, демократиялық дамуы да бір шаңырақ астына топтасқан ұлттар мен ұлыстардың өзара татулығы мен сыйластығын жемісі. Сондықтан бұл орайда рухани жаңғыруға бет алған мемлекетіміздің болашаққа деген бағыты түзу бағдары анық. Кездесуге келгендер естелік суретке түсіп те қалдырмады. Республикада Қазақстанның барлық этностарын мәдениетін, тілін, дәстүрін дамыту үшін қажетті жағдайдың бәрі жасалған. Ассамблея қызметі Қазақстанның этносаралық қатынастар мәселелерін тиімді шешетін ел ретіндегі халықаралық беделін арттыруға ықпал етеді. Біздің бүгінге айтарымыз осы. Эфирде жүздескенше.